Баршаларыңызға ассалаумалейкум, сіздермен бірге Жансая каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздермен өте қызықты ақпаратпен бөліскім келіп отыр. Ол шариғат шеңбері бойынша баланың шашын алу және де баланың шашының салмағындай садақа беру туралы. Бүгінгі видеода сіздерге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадистерін келтіре отырып, өзімнің тәжірибе жүзінде қалай садақа бергенімді видео барысында көрсететін боламын. Менімен бірге болыңыздар. Алла елшісінің саллаллаху алейхи уассалам немере жиені Хасан дүниеге келгенде, ол қызы Фатимаға оған Алла разы болсын, былай деп айтқан екен: оның шашын қырып ал және қырылған шаштың салмағындай күмістен садақа бер. Мүмкіндігі бар адам бұл сүннетті аяқсыз қалдырмағаны абзал. Кейбір хадистерде садақаны алтынмен беру керек деген. Қалай болса да садақаның жаманы жоқ. Бұл жерде ескеретін бір жайт, хадисте келтірілгендей баланың алғашқы қарын шашын толығымен алғанымыз абзал. Қазақ халқында айдар қою, тұлым қалдыру секілді дәстүрлер бар. Бірақ та ондай дәстүрлерді баланың екінші қайтара өскен шашымен жасаған дұрысырақ. Сонда біз осылай жасайтын болсақ, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадисіне, сүннетіне амал еткен болады екенбіз. Сонымен қатар хадисте айтылғандай баланың шашын толығымен алғаннан кейін күмістің көлеміндей, не болмаса кейбір хадистерде алтынның көлеміндей садақа беру керек екендігі айтылды. Енді мен сіздерге оны қалай жасаймыз, соны көрсететін боламын. Каналдан алыстамаңыздар. Құрметті менің оқырмандарым, енді мынадай сұраққа жауап бере кетейік. Баланың шашын қай күні алған дұрыс? Біз білеміз, қазақ халқында баланың шашын, тырнағын балаға 40 күн толғанда алып жатады. Алайда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның мынандай бір хадисі бар: баланың шашын 7-ші, 14-ші, 21-ші күндері баланың ақиқасын бергеннен кейін алған дұрыс делінген. Мінекей, лажы болса осы хадиске амал етсеңіздер болады екен. Ендеше кеттік, баланың шашының салмағындай садақаны қалай береміз, соған тоқтала кетейін. Баланың шашын өлшеу үшін бізге әрине баланың алынған шашы керек болады, және де таразы. Мен күнделікті асханамда қолданып жүрген таразыны пайдаланамын. Садақа беру үшін алдымен баланың шашының таза салмағын өлшеп алу керек. Менде баламның шашы ақбетке салынып тұрғандықтан ақбеттің салмағын өлшеп алдым. Ол 2 грамды құрады. Кейіннен шаш салынған ақбетті өлшенгенде ол 3 грамм болды. Демек, менің баламның шашының салмағы ол таза 1 грамм екен. Кейіннен Googleға не болмаса хромға кіресізде сол күндегі күмістің 1 грамдық теңгесін өлшеп аламыз. Менде ол 372 теңге 08 тиынды құрады. Кейіннен бұны мешітке не болмаса Каспи приложение арқылы кез келген мұқтаж жанға көмек ретінде ұсынсаңыз болады. Мінекей менің құрметті оқырмандарым және де канал қонақтары, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадисіне сәйкес баланың шашының салмағындай садақа беру осындай екен. Сіздермен бірге болған Жансая. Каналыма тіркелмеген болсаңыз тіркеліп, жандағы қоңыраушаны баса кетіңіздер. Келесі видеоларда кездескенше, ассалаумалейкум.